Көтеріліп шаңырақ, уықтары шашылар. Керіліп керегелер, өрімдей боп өрілер. Бәріміз жүрсек айналып, киіздей болып көрінер. Жарайсыңдар балалар, сәлеметсіңдер ме? Бүгінгі көңіл күйлерің қалай? Балалар, мен сендерге жұмбақ жасағым келіп тұр. Жұмбақ шешімін табамыз ба? Жарайды. Олай болса, басында мүйізі бар, үстінде жүні бар. Маң-маң басқан жануар жазда жайылар. Ол не? Қой. Дұрыс айтасыңдар. Балалар, ендеше экранға қараймыз. Қой балалар, төрт түліктің бірі, қойдың бізге берер пайдасы мол екен. Қойдан біз етін азық қыламыз, сүтін ішеміз. Және оны қойдың жүнін қырқып, өзімізге ата-апаларымыз бізге бұйымдар жасап берген. Қойдың жүнінен балалар киіз, текемет, және оны қойдың жүнін иіріп, жіп жасаған. Қойдың жүнін бірінші қырқамыз, содан кейін оны қойдың жүнін сұрыптайды, оны түтеді, жуады, кептіреді, және бізге пайдалануға алып келеді екен. Балалар, олай болса, біз қазір топқа бөлінуіміз керек. Топқа бөліну үшін әркім өзінің қалаған тақиясын кие қойыңдар. Келе қойыңдар. Әркім өз қалаған тақияларыңыз киіңізші, топтарға бөлінейік. Балалар, мінекей қой. Биязы жүнді қойларды жылына бір рет көктемде қырқады, ал қылшықты қойларды жылына 2 рет көктемде және күзде қырқады екен балалар. Қойдың жүнін қырықпас бұрын қойды 10-12 сағат аш қылады екен, тамақ бермей. Содан кейін қырқу жұмыстарын жүргізеді екен. Кәнеке, бәріміз олай болса, қойымызды қырқайық кәнеке. Қолымызға қайшыны алайық. Жарайсың. Қойдың жүнін бір қолымен ұстап, екінші қолымен қырқып жинаңдар. Жарайсыңдар. Жарайсың. Мінекей балалар, бұл жүн, манағы